10 сынып физика 4-ші оқысаңға арналған БЖБ-1 магнит өрісі бөліміне арналған жиынтық бағалау жұмысы. Суретте өткізгіш бойымен жүріп жатқан тоқ бағыты көрсетілген. S нүктесінде осы өткізгіш тудыратын магнит өрісінің бағытын анықтаңыз. Бізде оң қолды пайдаланамыз. Енді оң қолды именно бас бармақты қараңыздар. Мынау тоқтың бағытымен бірдей қоятын болсақ, қалған біздегі 4 саусағыңыз міне көрсетіп қойдым. Мынау өткізгіштің жанын қоршап тұрады. Яғни 4 саусақ былай бұрылады. Міне 4 саусағымыз тура осылай бұрылып тұрады негізі. И сол себепті бізде С нүктесінде именно магнит өрісінің бағыты мына X болып тұр ғой, ол бізден ары қарай деген сөз. Сурет жазықтығына перпендикуляр, бізден ары қарай, міне С варианты. Кеттік келесі. Шағын катушкаға галванометр жалғанған. Магнит төмен қарай құлап, катушкаға енгенде галванометр тілшесі үздіксіз солға ауытқиды. Егер де сізге физикадан ТЖБ, БЖБ көмек керек болса, мына WhatsApp нөмірге жазсаңыз болады. Кеттік келесі. Ұзындығы 1 см түзу өткізгіш біртекті өрістің индукциялық күш сызықтарына перпендикуляр орналасқан. Магнит индукциясы 10 миллитесла болғанда өткізгіш арқылы 1 ампер тоқ өтеді. Онда ол өткізгішке қандай күшпен әсер етеді? Енді қараңыздар, бізде ампер күші, өткізгішке әсер ететін күш ампер күші ол I/L синус альфа. Неге синус альфа 1-ге тең? Себебі бізде өткізгіш магнит индукция сызықтарына перпендикуляр, синус 90 градуста 1-ге тең. Сол себепті бұны 1 деп жазбай ақ қойсақ болады уж. Қалған мәндерді орнына қойсақ, бізде 0,1 миллиньютон деген жауап шығады. Кеттік келесі. Дұрыс жауабын жазыңыз дейді. Не, тұжырым. Магнит өрісінің мына жерде негізі сендерде мынау тұрмайды жауаптар. Мен әтеге осылай дайын күйінде жазып қойдым. Енді айтады, магнит өрісінің күш сызықтарының бағытын анықтайтын ереже ол оң қол ережесі немесе бұрғы ережесі. Магнит өрісінің тоғы бар өткізгішке күштік әсерін сипаттайтын шама магнит индукция векторы. Магнит өрісте қозғалатын зарядталған бөлшекке әсер ететін күш. Зарядталған бөлшек десе, уже ол Лоренц күші магнит тарапынан. Ампер күшінің бағыттарын анықтайтын ереже ол бізде сол қол. Ампер күші мен Лоренц күшін всегда сол қол ережесі бойынша анықтаймыз. Магнит өрісінің сипаттамасы болатын шама магнит индукция векторы. Тоғы бар өткізгішке әсер ететін күш ол ампер. Зарядталған болса ол Лоренц, ал тоғы бар өткізгішке ол ампер. Индукциясы 0,5 тесла біртекті магнит өрісіне протон 4 оның 5 дәрежесі метр секунд жылдамдықпен магнит индукция векторына перпендикуляр ұшып кірді. Протонның орнын ауыстыру 20 мм. Лоренц күші мен Лоренц күшінің атқарған жұмысын есептеңдер дейді. Енді қараңыздар, Лоренц күші ол Q синус альфа. Енді синус альфа неге алмай кеттім мен? Қараңыздар, перпендикуляр деп тұр. Синус 90 градуста ол 1-ге тең. Сол себепті оны жазбай ақ қоям. Қалған сан мәндерін просто так орнына қоясам, менде 3/2 оның минус 14 дәрежесі ньютон болады. Не, заряд берілген, индукция берілген, жылдамдық берілген, оларды әкеп орнына қойдым. Енді мынаны түсініңіздер, что Лоренц күшінің атқарған жұмысы ол всегда 0-ге тең болады. Протонның орнын ауыстыру деп әтеге мынаны шатастыру үшін беріп қойған, біз оған керек емес бізге бұл. Лоренц күшінің атқарған жұмысы всегда 0-ге тең болды. Все. Келесі. Магнит индукцияның өлшем бірлігі ол менде ньютон, ампер көбейтілген метр. Д варианты болады. Енді негізі магнит индукцияның өлшем бірлігі тесла. Бірақ именно мына өлшем бірлігі қалай шықты? Ол мынадан шықты. Ампер күшінің формуласы бар бізде. I/L синус альфа деген. Осы жерден индукцияны қортайықшы бізге. Индукция ол менде F ампер күшін бөлемін I/L синус альфаға. Енді қараңыздар, менде ампер күші, күштің өлшем бірлігі ньютон. Тоқ күшінің өлшем бірлігі ол ампер. Ал ұзындықтың өлшем бірлігі метр. Все. Ньютон бөлінген ампер көбейтілген метр. Содан шығып тұр мына Д деген вариант. Заттардың магнит өтімділігі қалай анықталады? Магнит өтімділігі ол мю тең болады В бөлінген В нолевой формуласы бойынша. Осымен менің БЖБ талдауым аяқталды. Егер БЖБ талдауы ұнаса, каналға тіркел, лайк басып, қоңырау жасын басып қой. Осы БЖБ ТЖБ талдауды достарыңа тарат.